Қазақстанда қандастарға қатысты қатаң талап енгізілді. Енді мемлекеттік қолдауға ие болу үшін қандастар ресми мәртебе алып, еңбек күші тапшы өңірлерге қоныстануы тиіс. Олар Ақмола, Абай, Қостанай, Павлодар, Атырау облыстары мен Батыс, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облыстары. Ал талапқа бағынбағандар мемлекеттік көмектен қағылады. Неге? Әріптесім жалғайды. Енді Қазақстанға қоныс аударғандар өздері қалаған аймақта тұра алмайды. Мемлекет ол үшін 8 облысты белгілеп берді. Бұл өңірлерге көшкендерге жан-жақты қолдау көрсетіледі. Алайда аймақтық квота аясында келген қандастар 5 жылға әлеуметтік келісім шартқа отырады. Егер белгіленген мерзім аяқталмай тұрып, басқа өңірге көшсе, алған мемлекеттік көмекті бюджетке қайтаруға міндетті. Бірақ балама жолда қарастырылған. Қандастар мемлекеттік қолдаусыз жалпы тәртіппен тұрақты тұруға рұқсат алып, өздері қалаған өңірді таңдай алады. 2026 жылдан бастап Қазақстанда тұрақты тұруға рұқсат алуға үміткер шетел азаматтарына, оның ішінде этникалық қазақтарға қатысты алдын ала іріктеудің скорингтік моделі енгізіледі. Елді елең еткізген жаңалықпен бастайық. Қазақстанда көші-қон талаптары өзгереді. Енді екінің бірі біздің мемлекетке келіп тұра алмайды. Шетелдіктер елімізде мекен еткісі келсе, алдымен қазақ тілінен емтихан тапсыру тиіс. Бұл туралы мәдени және ақпарат министрі айтты. Аида Балаева шекарадан республикамыздың заңы мен мәдениетін құрметтейтіндер ғана өтетін жеткізді. Ал алыс жақындағы этникалық қазақтар үшін талап бөлек. Олар мемлекеттік көмекке қол жеткізу үшін алдымен қандас мәртебесін алып, кадр тапшы аймақтарға бару тиіс. Ол үшін 5 жылдық әлеуметтік келісім шарт жасалады. Егер келісім мерзімінен бұрын бұзылса, олар көрсетілген көмектің барлығын мемлекетке кері қайтаруға тиіс. Ал мемлекеттік қолдаудан бас тартқан жандар өзі қалаған аймаққа орналаса алады. Арма алталаш барма текті қазағым. Қытайдағы қандас бауырымыз айтқан, ұлттық құндылыққа толы беташарды соңынан жалғастырамыз. Бүгінгі айтарымыз Қазақстанның солтүстігі, әсіресе кадрлар мен қара көздер аз аймақтарды қандастарға толтыру, сол жерде дамып, өсіп өну, ол маңдайалды міндет. Қай облыс қала екенін парықтап алдыңыздар. Негізінен Павлодар облысы, Ақмола, Қостанай, Атырау және Абай облысы, Батыс Қазақстан, яғни Орал, Шығыс Қазақстан, Өскемен және Петропол, Солтүстік Қазақстан. Осы аймақтарға келсеңіздер, сіздерге мемлекеттік қолдау, жәрдем болады. Ол жерде сіздердің балаларыңызды оқытуға, құжаттануға бәріне көмек жасалады. Екі шабаданмен келіп, алдына қой салып, дамып, өркендеп кеткен қандастарымыз жетеді. Ал басқа өңірлерге барам десеңіздер, ол жерде ешқандай қолдау болмайды. Өз күштеріңізге сүйенесіздер. Сонда еркіндік екі түрлі беріліп отыр. Өз қалауларыңызбен басқа жаққа келсеңіздер де болады, ал мемлекеттік көрсетіліммен қолдау аймағына келсеңіз де өз еркіңізде. Әсіресе Қытайдан келетін қандастарымыздың құлағына алтыннан сырға. Және келіп алған қандастарда мына жағдайды ескеріңіздер. Сіздердің неке куәліктеріңіз бұрын болғанымен, оны нотариустен өткізгендеріңізбен апостил болмаса кей жерге жарамайды. Сондықтан Қытайға барғанда немесе онлайн жолмен болса да, осы неке куәліктеріңізді арнайы жерден куәләндіріп, гуңжоң, яғни апостил хайяржың жасатып алыңыздар. Ол алдарыңыздан кезігеді. Ал енді келетін қандастар осы Қазақстанға келіп, қандас куәлік азаматтық аларда қандай құжат керек делдалдардан емес, арнайы орталықтан заңды мамандардан сұрап, не құжат керек екенін бәрін заңды жолмен бітіріп алып келіңіздер. Апостил қазір міндет түрде керек. Тек қана неке куәлікке емес, басқа құжаттарға да керек екенін ескеріңіз. Әр кезде заң өзгеріп отырады. Сондай жағдайда құжаттың не керек екенін алдын ала біліп дайындалмасаңыз, кейін уақыт жағынан да, қаражат жағынан да шығындалып қаласыз. Ендеше әлемнің төрт бұрышынан келетін қандастарға тек қана сәттілік. Жолдарыңыз болсын, ұрпақтарыңыз ұлағатты, келешектеріңіз кемел, еліміз аман, жұртымыз тыныш, әр қара көздің көрер қызығы көп болғай. Құрметпен текті қазақ арнасы керек-дерек, мен Қанатбек Ермек. Келесі келелі хабарда қайта жүздескенше сіздерден құнды пікір, ұсыныс күтеміз.
нұр қайнаған, қайнағаңа бір сәлем. Салысын, абысынға бір сәлем. Сөз қозғайын